Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге жаз айының ең сүйікті десерті құлпынайлы балмұздақты қалай оп-оңай жасауға болатындығын көрсетемін. Ешқандай қиындығы жоқ. Арнайы ұнтағы мен сүтіңіз болса болғаны. Ендеше жасап бастайық. Біз отбасымызбен Royal фирмасының балмұздақ жасауға арналған ұнтағын пайдаланғанды жақсы көреміз. Оның әртүрлі дәмдері болады, құлпынай дәмімен, шоколадты, сливочный, бірақ балғын құлпынайды пайдаланғанға не жетсін. Ең алдымен осылай құлпынайымызды алып, жақсылап жуып, тазартып, кептіріп аламыз. Содан кейін пышақтың көмегімен ұсақтап турап алатын боламыз. Міне сіздерге осы ұнтақты жақыннан көрсетейін. Сливочный дәмін таңдадым. Өте керемет болып шығады. Дүкендегіден де асып кетеді дәмі. Осылайда ашып, барлық осы бір пачкаге бізге салқын 300 мл ғана сүт қажет болады. Мінекей таза ыдысымызға құйып алдық. Содан кейін ғана барып, сүтімізді құйып, миксердің көмегімен жақсылап араластыратын боламыз. Мінекей осылай миксердің көмегімен араластыру барысында біздің консистенциямыз қоюлана бастайды. Сол кезде бізде дайын тұрған жеміс-жидегімізді қосатын боламыз. Мен де міне құлпынайды пайдаланып жатырмын. Өте дәмді болып шығады достар, сіздерге прям кеңес берем. Сливочный мороженойымызға қызғыш түсін беретін болады құлпынай, және дәмін өте керемет қылып өзгертеді. Сәл 3 немесе 4 минут көлемінде араластырғанда бізде консистенциямыз одан сайын қоюланып, однородный массаға келеді, яғни біркелкі массаға келеді. Сол кезде пайдаланып, бет жағын тегістеп, тоңазытқышқа 2-3 сағатқа салып тастасаңыз, осы консистенция қатып, мороженойымыз дайын болады. Қараңыздаршы, қандай әдемі болып шықты. Прям көздің жауын алады. Дәмі сондай ерекше және дәмді. Сіз де жасап көріңіз.